Германияда Тим мен Лив ерлі-зайыпты өмірлерін бақытты өткізіп жатыр еді. Лив жүкті болғанда екеуі қатты қуанды. Бірақ Лив баласынан айырылып, қайғылы жағдайға тап болады. Содан кейін Тим видео ойын компаниясында бағдарламашы болып жұмыс істеп, уақытының көбін жұмыста өткізеді. Соңғы 2 жылда олардың қарым-қатынасы суық әрі алшақ болып кетті. Соңғы апталарда олардың ғимараты қара брезентпен жабылған, өйткені үй иесі Фридман жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бір күні олар Фридманмен кездесіп, ол жөндеу жұмыстарының жақын арада аяқталатынын айтады. Бірақ сол күні ғимаратта өрт шығып, бұл туралы жаңалықтарда айтылады. Кейін Лив көліктерін жөндеуден алып келгенін айтады, бірақ Тим үшін көліктегі жаман естеліктерді еске түсіреді. Лив жұмысын тастап, Францияға көшіп, қарым-қатынастарын түзеу үшін жаңа өмір бастауды ұсынады. Тим оны кейінге қалдырып, алды 8 шілде, 2025 жыл алдымен жобасын аяқтағысы келетінін айтады. Осы кезде оның жұмысынан қоңырау шалып, әңгіме үзіледі. Бұл Ливті одан сайын ашуландырады. Сол түні Лив жылап жатқанда пәтердің үстінде оғаш бұлт пайда болады. Ерлі-зайыптылар ғимараттың қара кірпіштермен қоршалғанын байқайды, телефондары істемейді, суда ақпайды. Тим видео ойын логикасымен басқа шешімдерді іздеуге тырысады, бірақ Лив шыдай алмай, олардың ойында емес екенін еске салып, ашумен кетіп қалады. Тим ашуланып телефонды қабырғаға лақтырады, ал телефонның бір бөлшегі қара кірпішке магниттік өр сияқты жабысып қалады. Кейін олар көрші пәтерден айғай естиді. Тесіктен қарағанда пәтердің іші шашылып жатыр, заттардың лақтырылғаны естіледі. Кейін тыныштық орнайды, Тим мен Лив алаңдап, қабырғаны бұза бастайды. Олар пәтерге кіріп, кілемде қан дақтарын және еденде жатқан Аннаны көреді. Олар Аннаны құтқарады, бірақ Марвин Тимді бейсбол таяғымен тұншықтыруға тырысады. Лив Марвиннің бетіне бұрыш спрейін шашады, ал Тим оны таяқпен ұрады. Анна Марвинді қорғап, оны әдейі ұрмағанын, қабырғаны сындырмақ болғанда абайсызда соғып алғанын айтады. Тим мен Лив Марвинді байлап қояды. Тим пәтерде кірмеңіз деп жазылған есікті ашады, бірақ қара кірпіштер терезеде жанып тұрғанын байқамайды. Олар цифрлы фотоаппараттар мен балта тауып алады, бірақ есікті сындыра алмайды. Марвин оянып болған оқиғаны есіне түсіре алмай кешірім сұрайды. Олардың жағдайы әлі де түсініксіз әрі қауіпті болып қала береді. Марвин тым көп дәрі қабылдағаннан кейін өзін жоғалтып алады. Тим мен Лив бір-бірінен кешірім сұрап, сүйісе бастайды, ал Марвин мен Аннаға мән бермейді. Ливке идея келеді, ол ғимараттың суретін қабырғаға салып, оның ескі болғанына байланысты жертөледе соғыс кезіндегі баспана және метромен байланысатын туннель болуы мүмкін екенін айтады. Оған жету үшін төменге түсу керек. Біраз жұмыстан кейін олар тесік жасап, Тим жаймаларды арқан ретінде пайдаланып төмен түседі. Ол жерде Освальдты кездестіреді, ол мылтық кезеніп тұр. Бақытымызға, Освальдтың немересі Ли оған бәрі бірнеше күнде өлуі мүмкін екенін айтып, ынтымақтастыққа шақырады. Басқалары да төмен түсіп, Освальдке баспалдақ ұсынады. Тим Марвиннің байланған қолдарын босатады, бірақ Освальд бұған күмәнмен қарайды. Марвин еденді бұза бастайды, ал Ли өзінің сүйіктісімен кеше жанжалдасып, содан бері сөйлеспегенін айтады. Ол түнде дәретханаға барғанда қара қабырғаларды көргенін еске алады. Тим түтін детекторынан күдікті нәрсе байқап, оны ашқанда камера табады. Освальд бұл туралы білмегенін, оны Фридман орнатқанын айтады. Топ асханадағы түтін детекторын тексеріп, тағы бір камера табады. Фридман оларды бақылап отырған сияқты. Лив Фридманның Освальдтың қасындағы пәтерде тұратынын еске алады. Олар ортақ қабырғада тесік жасап, Фридманның пәтерінен экзотикалық заттардың үлкен коллекциясын, соның ішінде Марвин алған ежелгі пышақты табады. Фридманды еденде қолдары жоқ күйде өлі күйде көреді. Марвин құсып, Лив паникаға ұшырайды. Тим оны тыныштандыруға тырысады, бірақ Лив қашып кетеді. Тим Фридманның телефонынан қара қабырғалардың суреттерін табады. Топ басқа пәтерге оралып, еденді бұза бастайды. Освальд Фридманның пәтерінен ешқандай дыбыс естімегенін айтады, бірақ өте қобалжиды және дәрі ішуге көмектеседі. Лив газетті қарап, порттағы өрттің қара қабырғалармен байланысы бар ма деп ойлайды. Кенет еден опырылып, топтың көбі астындағы пәтерге құлайды, естері шығады. Лив баспалдақ алып келіп Тимді тексереді, ол ауырып оянады, бірақ бәрі жеңіл жарақаттармен аман қалады. Освальд қорқады, бірақ Ли оны тастамайтынын айтады.
Топ асфальтке баспалдақпен түсуге көмектеседі, оның оттегі баллонын алып жүреді. Жаңа пәтерде олар Юрийді кездестіреді, ол Антон есімді жалға алушының досы болған. Юрий Антонның жүрек талмасынан қайтыс болғанын және қара қабырғалардың магниттік қасиеттері оның кардиостимуляторына әсер еткен болуы мүмкін деп айтады. Ли үстелдегі оғаш қағаздарды байқап күдіктенеді. Юрий қара қабырғаларды терең мемлекет оларды қорғау үшін орнатқан деп санайды және топтың іште қалғанын қалайды. Бірақ топ бас тартып тесік бұза бастайды. Ли қағаздарды тексереді. Юрий Антонның жүрегі оның обсессияларының күйзелісінен тоқтағанын айтады. Ли кеткенде Юрий бір қағазды жойып жібереді. Топ тез арада тесікті аяқтап жертөлеге жетеді. Ескі есікті ашып, тығыздалған шығу жолына апаратын коридорға кіреді. Белгі шығудың баспанаға апаратынын көрсетеді. Лифт тығыздалған есікті ашады, бірақ асфальттың жасына байланысты тез қозғалу қиынға соғады және оны оқ атып өлтіреді. Ли оның денесінің жанында жылайды. Топ пәтерге оралады. Анна олардың осы жағдайға таңдалған болуы мүмкін деп ойлайды. Ол 15 жасында велосипед апатынан 2 минут өлі болғанын айтады және басқалардан осындай тәжірибе болғанын сұрайды. Ли анасының қатерлі ісіктен қайтыс болғанын. Тим баласы туралы сөйлескісі келмейді, бірақ Лив бәрібір түсік тастағаны туралы айтады. Тим басқа бөлмеге асығып кетеді. Лив соңынан еріп, олар бұл туралы дауласа бастайды. Лив жақын арада өліп кетуі мүмкін екенін айтып, бұл туралы ашық сөйлесу керектігін айтады. Бұл Тимді ашуландырады. Олар айғайласып, барлығы олардың жанжалын естиді. Тим Ливтің оның жұмысын бірден таста деп талап еткеніне шағымданады. Ал Лив түсіктен кейін Тим оны елемей, компьютеріне көңіл бөлгенін, бұл туралы сөйлесуден бас тартып, оның қайғысымен жалғыз қалғанын айтады. Лив Тимнің оны тастап кеткенін айтып, бөлмеден шығып кетеді. Бұл жолы көбірек көмектесуге бел буады. Тим топты Фридманның пәтеріне қайта келіп, қосымша дәлелдер іздейді. Ол Антонның жұмбақ жазбаларын тексеруді ұсынады. Юрий олардың бәрін оқығанын айтса да, Тим Антонның бір қағазында қара қабырғадағы өрнекке ұқсас белгілерді байқайды. Ол Лив байқаған 4 ерекше нүктені және Антонның наноқорғаныс компаниясында жұмыс істегенін көрсететін визиттік карточканы табады. Бұл қабырғаның наноботтардан жасалған болуы мүмкін екенін білдіреді. Тартпада сынған ноутбук пен телефон табылады. Юрий Антонның оларды ашуланып қабырғаға лақтырғанын айтады. Марвин қашықтан басқару пультін тауып, оны қосқанда қабырғадағы сенсор іске қосылады, бірақ пароль керек. Тим пульттағы шаңды үрлеп, ең көп пайдаланылған түймелерді анықтап, ықтимал комбинацияларды 24-ке дейін қысқартады. Ли мен Лив Антонның қоқысын тексеріп, бір қағазда пальто деген сөзді табады. Кенет Юрий күліп, қабырғаны ашса, өлімге әкелетін радиация кіруі мүмкін деп айтады. Ыңғайсыз әңгіме Анна олардың бір нәрсе тапқанын хабарлау үшін келгенде үзіледі. Бірнеше сәтсіз әрекеттен кейін дұрыс пароль табылып, қабырғадағы есік ашылады. Ішінде түтін детекторларында жасырылған камералар арқылы барлық пәтерлерді бақылайтын компьютерлер табылады. Анна мен Лив Юриймен бірге келгенде, Тим бейне жазбалардан дәлел іздей бастайды және Марвин мен Аннаның жақын сәтін байқамай көріп қояды. Олар оқиға болған түннің жазбасын тауып, қара бұлттың терезеде қабырғаны кенеттен пайда болғанын таңғалып көреді. Ол Антонның денесін жауып тұрған шарфты ашқанда қара көгерулерді көреді. Юрий кенет Марвиннің артында компьютер бөлмесінде пайда болады. Басқалар Антонның өлімінен бұрынғы бейне жазбаны көреді. Ол кадрдан шығып кетеді, бірақ баспалдақтан түскен күн сәулесімен жыпылықтаған жарық Антонның қара қабырғаны аша алғанын көрсетеді. Юрий Антонды кадрға қайта кіргенде тұншықтырып өлтіреді. Марвин бөлмеге кіргенде Юрий қағаздарды өртеп, Лиді өлі күйде жатқанын көреді. Ол отқа оранған қағазды ұстап, қабырғаның оларды қорғайтынын айтады. Тим асфальттың мылтығымен келіп, Юрийдің Марвинді тұншықтырып жатқанын көреді. Юрий Марвинді босатып, Тиммен мылтық үшін күреседі, төбеге оқ атады. Марвин құлап, есінен танып қалады. Юрий Тимді ұрып, тұншықтыра бастайды, бірақ Марвин оянып, Юрийді бетінен теуіп, мылтықты алады. Ол атуға дайындалғанда Лив келіп тоқтатады, өйткені Юрий шығу жолын білуі мүмкін. Юрий қайта шабуылдағанда Тим оны есінен тандырады. Лив Юрийдің көзін жауып, ерлер оны байлайды. Тим Юрийдің сөмкесін тексеріп, қастандық теориялары туралы кітаптар табады. Қалған өртенген қағаздарды қарап шығады. Қабырғада әртүрлі өлшемдегі кірпіштер бар, бұл мағынасыз.
бір қағазда өрнек сипатталады. Тим оның морзе кодына ұқсайтынын түсінеді, яғни Антон оны шешкен болуы керек. Лив оған карточканы көрсетеді. Тим компания мекенжайының портта, өрт болған жерде екенін байқайды. Олар Юрийді оятады. Ол сөйлеуден бас тартқанда Марвин оны ұрады. Тим Юрийдің иығының үстінен жиһазға оқ атып, қауіптің шынайы екенін дәлелдейді. Бұл Юрийді бірнеше секундқа саңырау етеді. Юрий қабырғаның порттағы өрттен кездейсоқ іске қосылған қорғаныс жүйесі екенін түсіндіреді. Марвин Юрийге сенуге болмайды деп, оны қастандық теоретик деп атап, ұра бастайды. Сондықтан Тим оны тоқтатады. Сол кезде Анна бір нәрсе тапқанын хабарлайды. Антон өз телефонында кірпіштерді сканерлейтін, кодын құрайтын 4 ерекше нүктені басу арқылы қабырғаны ашатын қолданба бағдарламалаған. Лив бұрын тапқан сынған телефонды әкеледі. Тим ақпаратты пайдаланып, қолданбаны жұмыс істейтін телефонға орнатады. Топ пәтерге оралып, қолданбаны есікте қолданады. Бірақ олар жеткілікті күшті емес, қабырға қайтадан кірпішке айналып, оларды кері итеріп тастайды. Марвин Аннаның өліп, денесінің төменгі бөлігі жоғалып кеткенін көріп, көзіне жас алып қашады. Бұл Фридманға не болғанын түсіндіреді. Юрий күліп, қабырғаның оларды ешқашан босатпайтынын айтады. Ашуланған Марвин оны бірнеше рет атып, содан кейін өзін-өзі жояды. Бірнеше минуттан кейін Тим Ливтен кешірім сұрайды. Ол түсіп болған күні бірдеңенің сынғанын, оны қалай түзетуді білмегенін айтады. Олар құшақтасып, бір-біріне не үшін ғашық болғанын еске түсіріп, тәтті сөздер алмасады. Бұл олардың ақыры татуласуына көмектеседі. Кейін Тим қолданбаны қайта қолдануды шешеді. Түймелерді дұрыс емес ретпен басқан болуы керек деп ойлайды. Юрий оянады. Ерлі-зайыпты тағы да әрекеттеніп жатқанда, ол кенет шабуылдап, Тимді басымен ұрып құлатады. Содан кейін Ливке жүгіреді. Лив кері шегінеді де, тесіктен құлап кетеді. Тим Юрийді тепкілеп, Ливті құтқару үшін секіреді. Ерлі-зайыпты жертөле дәлізі арқылы жүгіріп, есіктен өтіп, Тим Юрийді кіргізбеу үшін есікті жабады. Лив қара қабырғада қолданбаны пайдаланады. Юрий ішке кіріп, Тимді жұлқылай бастайды. Қолданба сәтті жұмыс істейді. Кірпіштер ашылады, бірақ ерлер әлі күресуде. Тим Ливке қабырға жабыла бастағандықтан, онсыз кетуін айтады, бірақ Лив бас тартады. Юрий Тимді пышақтап жібермек болғанда, Лив оны артынан балтамен ұрады. Енді ерлі-зайыпты соңғы есіктен өтіп, ғимараттан шығады.